Биылғы пандемияның зардабы әсіресе әлеуметтік саланың әлеуетін көрсетті. Шықпалы індет салдарынан шектеу күшейіп, көп сала жұмысын тоқтатты. Бұл шамамен 4 миллион адамның табысына кері әсер етті. Дегенмен халық қолдаусыз қалған жоқ. Мемлекет осы сынақты еңсеру үшін қандай шаралар атқарды? Тілшіміз шолып шықты. Пандемия алдымен әлеуметтік салаға ауыр тиді. Кәсіпкерлік нысандар жаппай жабылып, көпшілік напақасынан айырылды. Осы тұста басты мәселе халықты жұмыспен қамту болды. Көктемде мемлекет басшысының тапсырмасымен дағдарысқа қарсы жұмыспен қамтудың жол картасы әзірленіп, оған 1 триллион теңге бөлінді. Ал карантин салдарына мүлде табыссыз қалғандарға 42 500 теңге көлемінде әлеуметтік төлем тағайындалды. Карантин кезінде табысынан жоғалтқанына байланысты ең төменгі жалақы мөлшерінде әлеуметтік төлемдер 4 миллион 600 мың адамға 476 миллиард теңге көлемінде төленді. Ағымдағы жыл жұмыспен қамтудың жол картасы, еңбек және басқа мемлекеттік бағдарламаларды қоса алғанда барлығы жұмыспен қамту шараларымен 1 миллион 390 мың адам қамтылды, оның ішінде 730 мыңы тұрақты жұмыспен қамтамасыз етілді. Осылайша жұмыссыздық деңгейі биыл 5%-дан аспаған. Ал карантин кезінде көппалалы отбасыларды қолдаудың жаңа тәсілі енгізілді. Қазір 413 мың жанұя кірісіне қарамастан бала санына байланысты жәрдемақы алады. Сондай-ақ аз қамтылған 430 мың отбасының балаларына арналған кепілдендірілген пакет ұсынылды. 1 миллионнан астам адамға көмек ретінде азық-түлік және тұрмыстық заттар берілді. Зейнетақы да бір жылда 2 рет көтерілді. Қаңтарда базалық зейнетақы 5%-ға өссе, 1 сәуірде тағы 10% қосылған. Зейнетақы қорындағы қаржының бір бөлігін баспана алу мен емделу үшін пайдалануға да рұқсат берілді. Баспана демекші, биыл елдегі тұрғын үй құрылысы да жоспардан асып түскен. Әу баста 130 мың пәтер салу көзделсе, қазір 150 мыңға жеткен. Бақытты отбасы мемлекеттік бағдарламасы аясында биыл 5 мыңға жуық жеңілдетілген займдар тапсырылған болатын. Және де мынау мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес биылдан бастап іске қосылған шаңырақ пилоттық бағдарламасы арқылы қазіргі күнге дейін 3 мыңнан астам займдар берілді. Және де мынау алдыңғы айтқан арендалық және кредиттік тұрғын үй құрылыстары жалғасын табатын болады. Ол дегеніміз 10 мыңнан астам пәтерлер осы әкімдікте де ресми кезекте тұрған баспана мұқтаж жандарға сатып алу құқығынсыз берілетін болады. Бүгінде елімізде зейнетақы мен жәрдемақыны қосқанда әлеуметтік төлемдердің 39 түрі бар. Биылғы жағдайға байланысты қашықтан білім беруге көшкен білім саласы да назардан тыс қалмады. Атап айтқанда ұстаздардың жалақысы 25%-ға өсті, ал осы уақытта оқып жатқан студенттер стипендиясы 2 есе артқан. Амангелді Руслан Айтмамбетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.